Дүкен сөрелеріне сапасыз құс еті түскені туралы ақпаратты өкінішке орай жиі естейміз. Саудаланып жатқан тауық еттер үнемі талғампаз сатушылардың жете назарында. Онымен қоса санитарлық дәрігерлер тарапынан да сатушыларға ескертулер түсіп жатады. Тиісті сала мамандардың өнімді тексеру барысында құрамынан зиянды заттарды анықтап жатқан жайттар соңғы кездері жиі орын алып жатады. Оның құрамында не бар екен, арнайы сараптаманың көмегінсіз білуі мүмкін емес. Тексеріске дейін өнімнің ішінде не барын тек бұл жайламыз. Әдетте зерттеулердің нәтижесі сырттан әкелінген құс аяқтарының құрамында ет өсіруге арналған гормондар мен түрлі антибиотиктардың бар екенін анықтайды. Ал біз сол өнімдерді тамаққа қосып, ағзамызға түрлі химиялық қоспаларды қабылдаймыз. Армысыздар, эфирде Абайлаңыз импорт бағдарламасы. Тауық етін таңдағанда нендей нәрселерге назар аударған жөн, және тыңғылықты таңдалмаған өнімді жеудің салдары неге әкеп соқтыру мүмкін, алдағы 10 минутта осы жайлы. Әр мекеме құс аяқтарын өз технологиясы бойынша жасайды. Оның құрамы туралы ақпарат заттаңбасында жазылуы тиіс. Ал анықтамалар болмаса, ол өнімнің ішінде тетрациклин тобынан немесе етті істіретін гормондары бар антибиотиктердің жоқтығына ешкім кепіл бере алмайды. Антибиотиктерді медициналық емес мақсатта қолдануға мүлдем тыйым салу керек. Әлемнің барлық жерлерінде өндірушілер малдарының санын жоғалтқысы келмейді. Сондықтан антибиотиктерді пайдаланады. Сөйтіп санитарлық талаптарды сақтамайды. Нәтижесінде антибиотиктер адам ағзасына түседі және азаматтарда осы препараттарға деген тұрақтылық пайда болады. Антибиотиктер мен гормондарды қабылдауды тоқтату керектігі жайлы уақыт өте әр адам ойланатыны сөзсіз. Бірнеше жыл бұрын Ресей медицина ғылымдарының академиясы тағамдану ғылыми зерттеу институты әлемнің ауыл шаруашылығындағы жоғары сұранысқа ие дәрі-дәрмектеріне қатысты зерттеу жүргізген болатын. Нәтижесінде тетрациклин тобындағы антибиотиктер басқаларына қарағанда ең жиі қолданылатыны болып шықты. Нарықта айналымда жүрген 60% өнім талаптарға сай келмейді. Бір тауық етін тексергенде оның құрамынан 4 адамға арналған антибиотиктің көлемі анықталған. Егер күн сайын осында етті жей берсе, көптеген дәрілерге иммунитет пайда болады. Бұл жағдай тауықтың ветеринарлық дәріханаға кіріп, оның ішіндегі барлық препараттарды жеп қойғанымен бір. Ешқандай дәрігер тауыққа осындай көлемде дәрі жазбайтыны түсінікті. Бұл немен байланысты? Өнім өндірушілер уақыт пен электр қуатын және астықты үнемдеу арқылы көп әрі тез арада ет алғысы келеді. Әр түрлі қоспалар қолданылады. Өнімді ұзақ уақыт сақтау үшін антибиотиктармен жасалатын әдіс бар. Мұндай өнімдер ең көп зиян тигізетіндері. Бұл тек бір ғана шетелдік құс фабрикасында жасалған кадрлар. Өнім жеткізушілерді тауықтарға арналған қоспа беру пайдалы екені туралы кеңес берілді. 40%-ға дейін үнем болады екен. Ең бастысы құстарға препараттарды күнде беру керек. It's normal. There's antibiotics that's put into the feed. Міне осы ферма. Құстарда кеңес етілген препараттармен қоректендіргеннен кейін 7 аптадан соң тауықтар жүре алмай қалады. Осы жағдай біздің тараптарымыздан алаңдатушылық туғызды. Тауықтардың барлығына бірдей осындай әсер болмайды екен. Басқа фермаларда құстардың көздері көрмей қалады екен. Міне көрдің бе, көру қабілетінен айырылды. Бірақ оны жеуге бола ма? Иә, болады. Бірақ әдетте мұндайларды өлдіріп тастайды. Сен нені өшіріп қосып отырсың? Бұл дәрі суға салынады, ал құстар ішет. Это ерунда, да?
Осындай тәсіл арқылы құстарды өсір уақытын 300-ге қысқартуға болады. Алайда мұған мал кешендерінде қалай қол жеткізуге болады. Онда малдар бір-біріне жақын орналасқандықтан аздаған инфекция басқаларына тарап кетуі қаупі бар. Сондықтан дәрілер қолданылады. Ал препараттар өнімдерде сақталып қалады. Кейін оны біз, қазақстандықтар, сатып аламыз. Алайда тек жалғыз ғана химия қауіпті емес. Мамам пікіріне құлақ түрейік. За текущий период 2015 года было исследовано 606 проб мяса птицы, в том числе окорочков. 2015 жылдың осы уақытына дейін 606 құс етінен сынама алынып зерттеу жүргізілді. Оның ішінде тауық аяқтары да бар. 62% сынамадан фотогенді микрофлора және оның бұзылғаны анықталды. Құс етіне пирофосфат сияқты тыйым салынған заттарды қолданғаны ылғалдың жоғары көлемі белгілі болды. Ал өз елімізде өсірілетін құстарға мемлекеттік стандарттарға сай қосымша заттарды араластыруға тыйым салынған. Оның үстіне бізде бақылау қатаң. Препараттар енгізіп жіберу мүмкін емес. Күнделікті фабрика мен стандартта орталығындағы лабораториялық зерттеулер жүргізіледі. Сондықтан мамандар жергілікті өнім өндірушілердің құс еттерін таңдауды кеңес етеді. Тот продукт, который, вы, говорится, ускоренный и завезенный на территорию к нам, вполне возможен, потому что... Сырттан бізге әкелінген өнімдерде сальмонеллез індеті болуы мүмкін. Оның құрамында зиянды заттар жүруі ықтимал. Импорттық өнімде осындай проблемалар бар. Алайда біз оны бірден байқаймыз. Ең бастысы, біздің ет таза. Мен оны өзім жеймін. Сою цехтарында жұмыс істейтін адамдар да. Олардың отбасылары жейді. Яғни отандық өнімдерге сенуге болады. Біздің өзіміз қауіпті өнімдерді қолданбас едік. Кушать его сами, и в том числе их не семьи, их не дети. Что еще для нас может самым большим гарантом? Я, например, не буду есть кашу пасту. Жергілікті өнімдердің жағдайы түсінікті, ал импорттық тауық еттерінің ішінде тағы не болуы мүмкін? Соған тоқталайық. Инжектирование проводят где-то 200-300... Инъекциялау кезінде 200-300 грамм су немесе рассол теріге енгізіледі. Осының арқасында құс салмағы арта түседі. Нәтижесінде ет бағасын төмендетуге болады. За счет этого получается удешевление на 200-300 грамм воды. Можно намного уменьшить, да? Цену на килограмм мяса. Осындай әдіс арқылы тұтынушыларды алдау өнім өндірушілеріне әлдеқайда тиімді. Салмағы да артады, бағасында түсіруге болады. Тіпті акция аясында жаппай сатып тастауға болады. Шетелдік өнім шығарушылар еліміздің азаматтарының денсаулықтарын ойлап та жүрген жоқ. Если говорить про Америку, то есть культура потребления в Соединенных Штатах, где люди предпочитают белое мясо птицы. Егер тамақтану мәдениетіне тоқталсақ, мәселен, ақшта ақ түсті құс етін жақсы көреді. Бұл солтүстік Америка халқының жақсы көретін өнімдерінің бірі. Тауықтың саны мен жүліншігінде немесе толықтай аяғына сұраныс жоқ. Америка осы салаға субсидия бергенімен осы өнімдерден арылғысы келеді. Оларда бұл тауар сатылмайды, яғни ақ түсті етті бірнеше есе қымбатқа сатады. Ал қызыл түсті құс аяқтарын әлдеқайда арзанға өткізеді. Әкелінетін еттің сапасын ешкім тексер алмайды, ал жолда өнім бірнеше рет жібітіліп, қайта қатырылуы мүмкін. Мұны лабораториялық сараптама қорытындысы да көрсеткен. Сыртқы қабы бүлініп, басқа да тауарлармен араласып кетуі ғажап емес. Яғни, зауыттан шыққан құс аяқтары 10 мың шақырымды артқа тастап, осында зауыттан шығарылған қалпында келгеніне ешкім кепіл бермейді. Я даже боюсь представить, какое количество мяса птицы зашло в Казахстан. Мен Қазақстанға қаншама құс еті келгенін елестете де алмаймын. 10 мыңдаған ет көлемі келсе керек. Егер Қазақстанда 250 мың құс етін тұтынат десек, онда заңсыз импорт 10% немесе 20%-ды құрауы ықтимал. Өнімдер шекарадан үлкен жүк көліктермен немесе газелдер арқылы құжатсыз өтіп кетуі мүмкін. Бұл сарапшының пікірі емес, жалпы нарыққа көз жүгірте отырып шамалап айтқаным. То есть это тот объем, который может пройти очень просто через границу незамеченным. На газелях, на фурах, без документов. Құс аяқтарында медициналық қоспалардың бар жоқтығын тек сараптама анықтай алады. Дегенмен өнімді үй жағдайында да тексеріп көруге тырысыңыз. Бірнеше рет бір дүкеннен құс етін алып, оның қалай бұзылатынын түр-түсіне қарап бақылаңыз. Тексеріс ойдағыдай өтсе, сол жерден алуды жалғастыра беріңіз. Егер оған уақытыңыз жоқ болса, өнімді үйіңізге жақын фабрикалардан барып алғаныңыз жөн болады.